Ассалаумағалейкум уа рахматуллахи ва баракатух. Нұреке, қалайсыз, амансыз ба, жағдай жақсы ма? Мынау жидкий биогумус деді ғой, соның результаты. Яғни мен мынаған, мына банкіге жидкий биогумустан құйып, мына көшеттерді салғам. Қалай тамыр байлайды, қызығып, интерес қылып салғанмын. Міне, қалай тамыр байлағанын көрдіңіз ба? Мына тамыр өте жақсы. Бұл мынау баклажкіде, бұл бұған жәнідегі биогумус құймаған бұған. Былайша айтқанда, бұның тамыр қалай не қылып жатқанын, міне, енді қараңыз, тамыр байлағаны. Яғни мына судың ішінде тамыр жоқ. Тамыр бар, бірақ жаңағыдай жай да өсуі. Ал мынада полностью тамыр. Судың ішінде де, несінде де, бәрінде де тамыр. Өте зор екен. Яғни, қалай десем, жидкий биогумусты алып, иншалла, бемалал қолдана берсеңіздер болады екен. Міне, результаты. Екеуі бір жерде тұрған. Екеуінің суы да бір. Мынаған жидкий биогумус қосылған, ал мынаған қосылмаған. Міне, результат осы, Нұреке. Так что картошкаңызға шаша берің қалағанша.